2020 жыл оңай болған жоқ. Пандемияның салдарынан әлем халықтары зардап шекті. Мыңдаған адам көз жұмды. Бұл қасіреттен Қазақстанда тыс қалмады. Сонымен қатар жер жаһанда талай әскери текетірестер, саяси жайсыз оқиғалар да өтті. Осындай қиындықтардан кейін адамзат 2021 жылдан жақсылық күтеді. Қасіреттің бәрі артта қалсын деп тілейді. Лайым жер шары тұрғындарының тілегі қабыл болғай. Қой үстіне боз торғай жұмыртқалаған жайма шуақ күндер келсін. Алайда өзінің тіршілігінде неше түрлі күрделі жағдайларға тап болып отыру адамзаттың маңдайына жазған ба дерсің. 2021 жылға саясаттанушылар мен көріпкелдер бірталай келеңсіз жайттарды болжап отыр. Қандай болжамдар жасалған? Осыған назар аударайық. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламаса. ...2021 жыл әлемдік саясатқа түбегейлі өзгеріс әкелетін сыңайлы. Әңгімені әріден бастасақ, Ресей-Қытай жақындастығы арта түсіп, Ақштың әлеуеті күрт төмендесе керек. Ал Ақштың жаңа президенті бұған қарсы амалды көп жасауы әлемнің бірқатар аумақтарын жайсыздыққа ұрындырады. Соңы жаһандық дағдарысқа ұласады. Бірқатар саясаттанушылар Ақштың таяу шығыс елдеріне қатысты бұрынғы жоспары орындалып біткенін айтады. Трамптың кезінде Ақш батыс стратегтері жаңа жоспар түзіп үлгерген көрінеді. Саясаттанушылар олардың ендігі бет алысы Ресейге тақау жатқан ТМД елдер екенін айтады. Ал бас жоспары Ресейді бөлшектеп ыдырату екен. Ақштың бұл әрекетіне қарсы Ресей мен Қытай бірлесуінің соңы үлкен текетіреспен жанжалға ұласады. Ақыры Ақштың ықпалы әлсірейтін көрінеді. Кейбір елдер Ақшқа құлақ аспайтын болады. Мысалы Түркия қазірдің өзінде Ақшты жүре тыңдайды, талабын орындамайды. Көптеген елдерден осындай қарсылыққа тап болудан Ақштың шекесі шағылады. Ал мұндай геосаяси ахуал Қазақстанға қалай әсер етеді? Ол жағын әзірге мамандар тереңдете айтып жатқан жоқ. Дегенмен Қазақстан өз жолын дұрыс тауып, орнын мекем ұстайды деп болжаған дұрыс. Саясаттанушылар 2021 жыл Еуропа елдері үшін аса күрделі болатынын болжап отыр. Еуропа халықтарының Ресейге көшу үрдісі пайда болады. Себебі Еуропада көші-қон саясаты бақылаудан шығып, мұсылмандардың ықпалы артады. Бұрын-соңғы көріпкелдер 2021 жылға қандай болжам жасаған? Зерделеп көрсек. Үндістанның танымал астрологы Бхарат Хамби 2021 жылдан Қазақстан бақуатты өмір сүретінін болжапты. Астрологиялық картаға қарап отырып, мен Қазақстанды бір жарықтың жебеп отырғанын көрдім. Жұлдыздар маған бұл жерде сарқылмас мұнай мен уранның жаңа кен орындары барын байқатты. Қазақстандық көріпкел Омар Балтабаев та 2021 жылға болжам жасаған. Ол сиыр жылы қай елге де оңай болмайды, бірақ 2021 жылдың жазына таман Қазақстан экономикасы біртіндеп көтеріле бастайды. Оған дейін халық еңсесін тіктей алмай, біраз қаржылық дағдарысқа тап болады депті. Ал экстрасенс Бақыт Жұматова әр 4 жыл сайын кібісе жылы қайталанып келетінін айтады. 2021 жыл сондай жылдың бірі екен. Кібісе жылы адамдарға ауыр тиетін көрінеді. Адамдар 2021 жылдың 5 ақпанынан бастап басқаша өмір сүре бастайды. Басқаша ойлайды, үнемі қорқынышта жүреді, сақтанып жүреді. Бұл жылда сабыр ету керек, шыдау керек. Бұл кібісе жылы, бұл 4 жылда бір келеді және адамдарға ауыр соғады. Әлем бойынша солай, кібісе жылында ауыртпалықтар болады деп ескерту жасады. 2021 жыл жайлы болжам жасаған көріпкелдер көп ақ. Солардың бірі Павел Глоба. Көріпкел Ресейдің шығысында халық көтерілетінін, билік оны күшпен басатынын айтады. Павел Глоба 2021 жылы Ресейде билік ауысатынын да болжады. Жаңа билеуші көптеген оң өзгерістер жасайды. Әлем Қырымды Ресейдің жері деп таниды екен. Көріпкелдің пайымдауынша 2021 жылы жаңа жұқпалы ауру тарап, елдер бұрынғыдан да оқшаулана түседі. Әлемге ықпалы артатын жаңа мемлекет пайда болады. Глоба оның қай мемлекет екенін нақтылап атамады. Қытай ма, әлде Түркия ма, онысы белгісіз. Павел Глоба 2021 жылы адамдар рухани өзгеретінін айтады. Жер шарының халықтары өз құндылықтары мен наным сенімдеріне бет бұратын көрінеді.
Tutastay alganda 2021 yıl adamzat üçün tübegeyli özgeriş yılı bolat. Ötken yıllardan kıyın bolat, bırak älem jalgan kondulıklardan arıla bastay. Jıldızlardın kuatı adam men tabiqat arasının tepe-tengdigin kalpına keltiredi. Adamdar özlerinin kateliklerin oy elegine ötküzed. Al Azerbaycan ekstrasensi Zariddin Rzaev, Moldova, Özbekistan және Қазақстан 2021 жылы қиындыққа тап болатынын айтады. Экстрасенстің болжауынша, Ресей мен шекаралас аумақтардан батыс жаңа соғыс ошақтарын ашуға әрекет етеді. 2021 жылға Нострадамуста болжам айтқан екен. Әйгілі көріпкел табиғи апаттар жиі орын алатынын айтып кетіпті. Өрттен және су тасқынынан әсіресе жан-жануарлар көп зардап шегетін көрінеді. 2021 жылы табиғи апаттар болатынын Болгарияның белгілі көріпкелі Ванга да ескертті. Ванга қалаларды су басып, адамдар үрейде болатынын, жер сілкінісі көбейетін болжаған. Ал қазаққа әйгілі Мәшкүр Жүсіп Көпейұлы өз уақытында 2021 жылдың оңай болмасына назар аударып кеткен. Бұл жылы Қытай күшіне мінетінін және көрші елдерге экспансиясын арттыратынын айтқан. Әлбетте, болжамдар әр қилы. Лайым соның жақсысы келіп, жаманы кетсін деп тілейік. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламаса.